Бүгін балабақшада маңызды сабақ өтіп жатыр. Тәрбиеші 4 жасар балдырғандарға мемлекеттік рәміздер туралы әңгіме айтуда. Балалар туған елінің көк байрағы мен елтаңбасындағы өрнектердің мәнін, әнұранды қалай орындау қажет екенін біледі. Балаларға отанды сүюді үйрететін сабақтар осылай өтеді. Мен Қазақстан Республикасының туын бояп жатырмын. Тудың түсі көк, аспанымыз ашық болсын деп. Күн деген жалтырап тұрсын деп. Алина туымыздың суретін салғанды жақсы көреді. Ондағы әр суреттің мәнін түсіндіріп бере алады. Оның айтуынша бүркіт жай ғана құс емес. Бұл күш. Оюлар ұлттық дәстүрді, ал алтын түс байлықты білдіреді. Сурет салып болған соң апайға өткізеді. Апай, мен болдым. Жарайсың, балым. Қандай керемет. Бүгін балалармен Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздері туралы ұйымдастырылған ашық оқу қызметін өттік. Бұл жердегі мақсатымыз Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздерін атап айту, олардың өздеріне тән ерекшеліктерін түсіндіру, олардың авторлары кім екенін балаларға ұғындыру болып табылады. Мен өз мақсатыма жеттім. Балалар рәміздерді білді, балалар рәміздерді сезінді. Біз қазақ болғаннан кейін, қазақ ұлты болғандықтан біз бұның барлығын білу керекпіз. Қанеке, біздің Қазақстан мемлекетіміздің рәміздерін атай қойындашы. Қандай рәміздер бар? Тәрбие негізі талмесіктен басталады деп айтады қазақта. Сонымен қоса осы әрбір білім мекемесінің негізгі мақсаты ол тәрбиеленушіні отандық рухта тәрбиелеу. Патриоттық рухта тәрбиелеудің негізгі көзі, қайнар көзі ол әрбір баланың мемлекеттік рәміздерді білуінен басталады деп ойлаймын. Ол қай жерден көрініс табады? Ол дегеніміз әрбір оқу қызметінде, оған қоса қосымша дамыту жұмыстарында, осы қазіргі біздің таңда балабақшамызда үйірме жұмыстары жүреді. Сол үйірме жұмыстарында әрбір педагог мақсат міндеттерін нақты қоя біліп, балалардың бойына осы патриоттық тәрбиені бойына сіңіре біледі. Қазақстанда мемлекеттік рәміздер күнін маусымның 4-інде атап өтеді. Дәл осы күнді таңдаудың өзіндік мәні бар. 1992 жылы осы күні елбасы Нұрсұлтан Назарбаев мемлекеттік ту, елтаңба және әнұранды бекітіп, арнайы жарлыққа қол қойды. Ал маусымның 6-сында Алматыдағы президент резиденциясы мен жоғарғы кеңес ғимараттарының төбесінде жаңа ту желбіреді. Жер-жерде жарқырап елтаңба ілінді. Кейінірек 2007 жылдың 4-ші маусымында конституция заң бекітілді. Құжатта мемлекеттік рәміздерді пайдалану ережелері нақтыланды. Государственные символы – это вот неизменный атрибут любого государства. А что он олицетворяет? Он прежде всего олицетворяет... Мемлекеттік рәміздер бұл қандай да бір мемлекеттің өзіндік ұстанымын, бет бейнесін, саяси дербестігін білдіреді. Ендеше олардың мағынасы қандай? Мемлекеттік рәміздер ең алдымен сол елдің егемен екенін білдіруі тиіс. Тарихтан белгілі. Ертедегі мемлекеттік құрылымдардың байрағы, мөрі, сауда-саттық жүргізетін тиындарында ел өмірінде елеулі орын алған патшалар бейнеленеді. Мысалы, кез келген француз, ағылшын, Италия, Испания фильмдерін алсаңыз, сол елдің елтаңбасын көресіз. Қазақстан да егемендігін жариялап, тәуелсіздікке қол жеткізді. Өшкені жанып, өлгені қайта тірілген күй кешкен халық өзінің мемлекеттік белгілерін әзірлеуге кірісіп, батыл қадамдарға барды. Осылайша елтаңба ту, әнұран арқылы өзіндік өмір салтын, тіршілік болмысын, арман, мұратын білдіретін ерекше белгілерді қабылдады. Қарулы күштердің бет бейнесі бұл құрметті қарауыл ротасы. Құрылымда қызмет ететін әскерилер салтанатты рәсімдерге қатысады, маңызды мемлекеттік нысандарды қорғайды. Мемлекеттік шараларда оларға ту, ел таңбаны алып жүру мәртебесі жүктелген. Сондықтан олардың қатарына ену үшін үміткерлер қатаң іріктеуден өтеді. Флаг, государственный флаг. Еліміздің мемлекеттік туын көтеру мәртебесі өз ортасында ерлігі, үлгілі тәртібімен көзге түскен әскери қызметкерлерге жүктеледі. Бұл оларға артылатын сенім. Ұлттық гвардия қолбасшысының айтуынша, мемлекеттік рәміздердің келесі бір ерекше нышаны ту, оның 5000 жылдық тарихы бар. Зерттеушілердің айтуынша, байырғы көне ту Иран жерінен табылған. Онда аңғыз, құдайлардың бейнелері салынған. Ал Қазақтың көк байрағының тарихы
түрік, хазар, селжік қағанаттары. Ақсақ темір мемлекетімен Қазақ хандығының тарихымен сабақтас. Көк сөзінің көне түркі тіліндегі бір мағынасы шығыс, шығыстық деген ұғымдарға сәйкес келеді. Қазақстан Республикасының туындағы күн бейнесі ежелден белгілі ғарыштық нышан, тіршіліктің негізін, жарық сәулесін білдіреді. Қазақтың тарихи тамыры сақ, үйсін, ғын және тағы басқа тайпалармен байланысты. Бүркітбай Аяған. Ғалым Бүркітбай Аяғанның айтуынша, тәңіршілдікті ұстанған ежелгі түркілер көк аспанға, күнге, ауаға, жерге табынған. Сондықтан тудың көк түсі халықтардың өзара тарихи сабақтастығын аңғартады. Тудағы бүркіт бейнесі билік пен күштің белгісі ретінде белгілі. Сондықтан бұл геральдикалық нышан әлемдегі мемлекеттердің көптеген тағбалары мен мемлекеттік эмблемаларында көрініс тапқан. Вы знаете, наши батыры, когда выходили на бой... Өздеріңіз білесіздер, батырларымыз жекпе-жекке шыққанда ұранын айтып шығатын. Олар ел үшін, жер үшін деп жауға айбаттан аттанған. Әр батырдың өз руының таңбасы бейнеленген байрағы болған. Шайқас алдында бұқар сынды ауыздуалы жыраулар арнау айтып, батырларды жауға қас қайып қарстыру үшін намысын қайраған, рух берген. Расында батырлар елін, жерін жан аямай қорғаған. Туды жау қолына түсірмеу үшін асқан ерлік көрсеткен. Мінекей осылайша туға деген құрмет бізде сонау жаугершілік замандардан бері сақталып қалған. Елге, жерге, халыққа деген асқан сүйіспеншілік, қайтсем де оның еркіндігін сақтау деген сезімдер бізге қанмен дарған деп білем. Біз кімбіз? Біз сол жау жүрек батырлардың ұрпақтарымыз. Қазақстанның мемлекеттік туының авторы суретші Шәкен Ниязбеков. Арнайы байқауға қатысқан 600 адамнан 1200 жоба түседі. Комиссия мүшелері жұмыстарды іріктеп, олардың арасынан дәл Ниязбековтің жобасын таңдап алады. Через каждый флаг, когда изучаешь их, смотришь флаг, вот по флагу определяет, что хочет это государство. Қандай да бір мемлекетті алсаңыз да, оның туына қарап, мемлекеттің бағытын бағамдауға болады. Мысалы, Америка туында 50 жұлдыз бар. Демек, бұл Америкада 50 штат бар дегенді білдіреді. Мемлекет үшін мұндай символдарды анықтау өте маңызды шараға жатады. Мысалы, туымызды алып қарайық. Көгілдір түс бұл ашық аспан дегенді білдіреді. Ал қыран деген бұл жерді мекендейтін халық, ұлан ғайыр даланы еркін мекендейтін өр мінезді дегенді білдіреді. Жан жаққа шапақ шашып тұрған сәулелері бұл елдің көксегені береке, тыныштық, тұрақтылық пен жасампаздық дегенді білдіреді. Люди понимают, начинают понимать, страна, которая олицетворяет мир, стабильность, процветание. Тумен салыстырғанда ел таңбаға қатысты байқауға түскен жобалар саны аздау болды. Соған қарамастан, дәл біздің елге лайықтысын таңдау оңай болмады. 200-ден астам автордың арасынан Жандарбек Мәлібеков пен Шотаман Уәлихановтың жобасы көзге оттай басылды. Қызылорда облысының тумасы Жандарбек Мәлібеков жоғары оқу орнын бітіргеннен соң біраз уақыт Өзбекстанда жұмыс жасайды. Сол елде бірнеше архитектура туралық нысанның эскизін жасайды. Бірде жергілікті газетте жарияланған байқаудың шарттарын көзі шалады. Бірден шабыттанып байқауға қатысуға ниет білдіреді. Ол гербте қандай элементтер бейнелеу керек деген сұрақтарға жауап іздей бастайды. Это таңба, это символ, который определяет сущность этого государства. Герб деген бұл мемлекеттің болмысын көрсететін таңба. Мысалы, Ресей, Мысыр, Германия, Түркияны алсақ, онда екі басты бүркіттің суреті бейнеленген. Ал Африка гербінде қолтырауын, Австралияныкінде кенгуру бейнеленіпті. Демек, жан-жануарды бейнелеуге болады деп шештім. Бірақ бұл тек қазаққа ғана тән жануар болуы керек деді. Ал қазақ үшін қасиетті жануар бұл тұлпар. Арғымақ ат, қазақтың жаны дейміз. Тіпті тұлпарсыз қазақ, қанатсыз құс сияқты. Олай болса тұлпар болу керек дедім. Крокодил, значит, это можно внести герб. А казахи без коня прыгнет крылья, да? Вот это значит, конь наш, это надо завести. Потом... Одан соң бір мүйізді аттар әлемде қасиетті саналған. Кезінде мүйізді тұлпарлар тәуке ханның түсінде болып,
кейіннен жоғалып кетті. Оларды халық жылқы киік деп атаған екен. Исчезли. Это называется жылқы киік называется. Іздене келе сәулетші елтаңба деген қазақ халқының терең тарихы мен мәдениетінен сыр шертуі керек деген ойға келеді. Ұлы дала көшпенділері үшін өмір немесе шексіздік символы шеңбердің алар орны ерекше. Сондықтан елтаңба да киіз туырлықты қазақ үйінің негізгі бөлігі шаңырақ пішінді болуы тиіс деп шешеді. Шаңырақ бұл тіршіліктің бақ берекенің бастауы. Сонымен орталық геральдикалық элемент ретінде шаңырақ алынады. Киіз үй қашан пайда болды? Шаңырағың биік болсын, кереген кең болсын, босағаң берік болсын. Киіз үй 3,5-4,5 мың жыл бұрын пайда болды. Демек, бұл киіз үймен қоса қазақтың тіліндегі шаңырағың биік болсын, кереген кең болсын, босағаң берік болсын деген сөздердің де тарихы тереңде. Мен үшін бұл ғасырдан ғасырға келе жатқан тұрақтылықтың нышаны. Киіз үй адамзаттың ойлап тапқан теңдесі жоқ дүниесі. Өзінің қызметі, монументалды архитектоникасы, архитектурасы жағынан алғанда ерекше дүние. Ол жаңарған қазақ мемлекетінің нышаны. Сондықтан ел таңбаны жасауда біз оны назардан тыс қалдыра алмадық, дейді автор. Где шаңырақ? Это вот там, очаг, да? Это родина. И это укры, все это диаспоры, будем называть, или все народы, народности, которые проживают в Казахстане, они... Шаңырақ бейнеленген түсі отан деген қасиетті ұғымды білдіреді. Бұл біздің ортақ үйіміз. Ал ұлықтары, бұл тату дәтті жарасы өмір сүріп жатқан диаспоралар. Шаңырақ пен ұлықтың мағынасы осындай. Қазақстан Ассамблеясы туралы әңгіме айтылғанда, мінекей, біз елтаңбамызды осылайша түсіндіре аламыз. Это я показал, что это равновесие мира, понимаете, равновесие мира, ну, в общем, вот такой, это смысл такой этого Баскова. И это над надписью «Казахстан», слово «Казахстан» над надписью. А Казахстан здесь с двух сторон большими этими элементами, «жельба» называется. «Жельба» – это от шаңырақа висит. Елтаңбаның ортасында басқұр бейнеленген. Негізі басқұр таразы іспетті. Менің ойымша басқұр әлемдегі тепе-теңдікті білдіреді. Бұл еліміздің әлемдік саясаттағы бағыты. Жан-жағымен бейбіт келісімге келіп, тепе-теңдікті ұстап тұрған беті. Онда Қазақстан деген жазу бар. Ал оның екі тұсында желба орналасқан. Ол елді дауылдан, тіл көзден сақтап тұрсын деген оймен салынған. Скульптурный материал, он уже нашел свое место. И чтобы графически в пространстве усилить этот материал, я все-таки как декоративное прикладное искусство вот эту босаку усиливаю рогатыми, паранами рогатыми. Койдом баса. Это как орнамент. Это как орнамент, в общем, как приклад. Но с другой стороны, поэтому баса, это тоже считается святым, оберегает эту очага. Байқаудың жұмыс тобы дәл осы нұсқаны үздік деп табады. Оның авторы бүгінге дейін еңбек етеді. Қазіргі кезде студент жастар да тәлім тәрбие алады. Ал бұл біздің хоккейшілер. Ойын алдында олар әнұранды орындайды. Бұл біз үшін дәстүрге айналды. Болашақ спортшыларға отанын сүйуді осылай үйретеді. Мы кладем руку на сердце и поем гимн. Біз қолымызды кеудемізге қойып, әнұранды айтамыз. Осылайша жігерленіп, алдағы жарысқа дайындаламыз. Джамал хоккеймен 8 жылдан бері, ал жаттықтырушысы 20 жылдан астам айналысып келеді. Сондықтан оның жаттықтырушысы патриоттарды қалай тәрбиелеу керекін жақсы біледі. Отанды сүйу бала кезден басталады. Ең алғаш коньки тебу үйреніп, өзден үлкен балаларға қарап бой түзеп. Олардың түрлі жарыстарда туды қалай алып жүргендерін көреді. Бұған қоса, түрлі жарыстарда жеңіп жатса, дәл қуаныштан төбелері көпке жеткен сәтте тыңдайтындары да әнұран. Демек олардың қуанышты, бақытты сәттері де
әнұранымен байланысты. Теледидардан, интернеттен естейді. Командадағы ойыншылар тіпті шетелдік болса да, әнұранымызды айтуы тиіс. Менің айтпағым, хоккейшілеріміз жастайынан әнұранды біліп, жаттап өседі. Негізі спортшылар басқа адамдарға қарағанда әнұранды жиірек естейді. Ел туын биікке көтерердей себеп те оларда көбірек. Мұндай кезде кеудеңді бір ерекше сезім кернейді. Мұны сөзбен айтып жеткізе алмаймын. Хоккей, я думаю, не только в хоккее, вообще все спортсмены чаще всего слышат гимн. И в их честь чаще всего поднимается флаг Казахстана. Я не знаю, даже мурашки, наверное, какие-то, чувство гордости. Әнұран халықтың бірлігін білдіреді. Мемлекеттік рәміздердің тағы бір маңызды нышаны еліміздің рухани тұтастығын білдіретін әнұранымыз. Оның бір нұсқасы 1992 жылы, екіншісі 2006 жылы жазылды. Алғашқы әнұранның сөзін Тұманбай Молдағалиев, Мұзафар Әлімбаев, Қадыр Мырзалиев, Жадыра Дәрібаевалар жазды. Ал оның әуені бұрынғыша қалған болатын. 8 жылдан кейін, 2000 жылы 9 мамырда елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев әнұранымызды өзгерту қажеттігін қадап айтады. Үкіметке нақты тапсырмалар береді. Нәтижесінде 2006 жылы қаңтарда «Менің Қазақстаным» әнұран ретінде ресми бекітілді. Оның әуенін жазған Шәмші Қалдаяқов, ал сөзін жазған Жұмекен Нәжмеденов. Әннің тарихы 1956 жылдан басталады. Тың игеру жылдарында марш сарынында дүниеге келген ол қазақтың рухын көтеру, намысын ояту мақсатында жазылған. Тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев әннің сөзіне бүгінгі еліміздің мақсат мұратын айқындайтын түзетулер енгізіп, бірлескен авторлардың қатарын толықтырды. Қазақ елінің жаңа музыкалық поэтикалық символы Ақордада қаңтардың 11-де президент инаугурациясы кезінде алғаш орындалды. Оған 70 мемлекеттен келген ресми өкілдер мен қонақтар куә болды. В нашем понимании, как профессиональный композитор, гимн должен быть... Композитор ретінде менің пікірім... Әнұран деген салтанатты, көтеріңкі реңкті, мажорлатта болуы тиіс. Бірінші ноталарынан ақ адамға отанына деген мақтаныш сезімін оятуы керек. Бұл талаптар тұрғысынан алғанда «Менің Қазақстаным» әні минорлатта жазылған. Әдетте 4 ширектік тактыға негізделген өлшем маршқа тән болады. Ән осыған дейін созылыңқы, кең тыныспен айтылатын. Әнұран болғаннан кейін ғана ол марш екпінімен ерекше салтанатпен сәл жылдамырақ айтылатын болды. Әрине, әннің сөзі де рөл ойнады. Бұл қаншама жылдан бері халықтың жүрегінен орын алып, бейресми түрде бүтін бір халықтың рухын көтеретін ұранына айналған ән болатын. Қайырмасындағы «Менің елім» деген сөздің өзі жүрегіңді шымырлатып жібереді. Сондықтан классикалық гимнге қойылатын талаптар шетте қалып, сөзі, оның эмоционалдық экспрессиялық күші патриоттығы алға шықты. Вот эти такие требования классические к гимну, это все ушли на второй план, а вышло вот прежде всего патриотизм, смысл песни, слова песни и то, что оно полюбилось народом давно и уже оно жило в сердцах и негласно, может быть, было уже гимн. Мы хотим исполнить в четыре руки гимн Республики Казахстан. Бүгінде қазақ елінің көк байрағы дүбірлі додаларда, алқалы жиындарда жиі көрініп жүр. Алтын қыранды, аспан түсті көк байрақты қазақтың туы деп біледі. Елдігіміз танылды. Көк байрағымыз басқа мемлекеттермен тереземіз тең екенін дәлелі ретінде Біріккен Ұлттар Ұйымының бас ғимаратының алдында желбірейді. Сондай-ақ республикамыздың шетелдік өкілдіктерінен де көрінеді. Ол сонау мұз құрсанған Антарктиканың ең биік нүктесінде де жеті қат аспанға да көтерілді. Мемлекеттік ту ғалымдарды жаңалық ашуға, әскерилерді батылдыққа жетелейтін елдігіміздің куәсі. Сондықтан классикалық гимнге қойылатын талаптар шетте қалып, сөзі, оның эмоционалдық экспрессиялық күші, патриоттық рухы алға шықты.